Алматыда жасөспірімдер арасында еркін күрестен республикалық жарыс өз мәресіне жетті. Екі күнге созылған спорттық шараға 200-ге жуық бозкілем шеберлер қатысып, 19 салмақ дәрежесінде жеңімпаздарды анықтады. Тартысты өткен белдесулердің қорытындысы бойынша командалық есепте 15-ші Алматы жасөспірімдер спорт мектебінің командасы қарсылас шақ келтірмеді. Ал Рафхат Қасымов, Махамбет Қуаныш, Әкім Абай және Иса Аллахбердин чемпион атанды. Жеңімпаздар мен жүлдегерлер арнайы марапатқа ие болды. Негізі балаларға осындай жарыс көп болса деп ойлаймыз. Айына бір екі жарыстар болса осындай хотя бы. Балаларға тез өседі да, тез кішкене жарыстарға бізде осы жарыста тұра бермейміз. Осымен чемпионат, әлем чемпионаттары бар, Азия бар, Олимпиада бар. Осы балалардан шығарып атық қой.